Әлем, командаңда ексер жігіт қалды, ендігі кезек кімде? Бұл жігіт негізі сахнаға ең шығайын деп жүрген кездер бар ғой, мен сол кезді мен бесіме түсірет. Қарсы алыңыздар, Аян бай жігіт. Ал, Аян. Әнді жаңа қырдан көрің келді, және сол жаңа қырды Аян көрсетті. Алдында өткен ек кезеңнен бастап, біраз тәжірибе жинадым. Жарға шығу кезеңі мен үшін өте маңызды, себебі оқуыма да жол ашсам деген ой ғой. Қалайсыз? Дайындық қалай? Дайындық. Таңдау қалай? Таңдау күшті. Әлемнің тобында болғандықтан 91 тобының мұз әнін таңдадым. Осы әнмен жеңіске жеткім келеді. Нақты шешімің ба? Нақты шешімім. Қазіргі кезде адамдар көбінесе қатыгез болып баратыр десем де болады. Сол себепті кішкене болсын өзімнің сезімімді жеткізсем деп, осы неге бәрі мұз деп айқын келіп тұрғанымда сәттері бар. Неге бәрі мұз? Қалай санасай жүрді? Ритм. Артқа тарта берме. Артқа тарта берме. Ертең тағы сәкен алғанын ұрыс естейміз екеміз. Таяқ жейсіңдер. Ритмге түспейтін әдеті бар. Ең анда шарттау шегінде ритммен бірге қобалжымай түсіп, айтып шығу керек. Қалған жерлері өтті әдемі маған ұнап тұр. Аян жөнінде айта кетсем, мерімді тыққанын жүрген бала, алдағы жақсырды айт. Білдіртпейді ерсінгесін. Ондай қатты алпатқандай айта алмайды, бірақ өзінің бір несі бар, стилі. Мен өзімнің өнерім арқылы, сахнаға деген махаббатым арқылы осы кезеңнен өтетініме сенемін. Аян, сенің дауысың жеке бренд болатын дауыс. Сондықтан өзіңе сенімді бол, жақсы алып шықсаң, ары қарай өтесің, жақсы алып шықпасаң енді үйге қарай кетесің десең. Сахна сенікі, досым. Сәттілік. Сонымен білемін, әргімнің таңдау бар, менде арман бар. Солай де білемін, сенің де таңдау бар, сенде арман бар. Сенбеген таптайыр, сен қолағанда тайыр, болмайды олай. Білмейм кім қандай, бірақ сен өге әрдай, мендік жүректі. Неге бәрі мұз, неге бәрі мұз? Мүмкін күн шыққанға дейін бірге көзі тұрамыз. Неге бәрі мұз, неге бәрі мұз? Мүмкін күн шыққанға дейін бірге көзі тұрамыз. Маржан ханым, сізден бастайық. Менде сөз жоқ, бір трансқа кіріп кеттім, шыны керек. Аянның ешкімде жоқ бұл жобадағы бір қасиеті бар.
Өмірде бір адам сахнаға шыққан кезде мүлдем басқа болып кетеді. Мен ойымша бұл ғажап, бұл керемет. Әлем, сені өте таң қалдырдың тәлімгеретінде. Тобын өте мұқты, шын мәнде ойланатын, толғанатын уақыт келді. Міне. Сәкен Мырза. Басқаша әлемнің балалары келіп, әлемге қосылатқандай сезімде болдым, шыны керек. Жай бастау, шарықтау шегі, осы әммен сен шында бізді басқа әлемге сүйреп кеттің. Аян, сен сахнаға арналған адамсың. Енді екі орындық бар, екі орындық та бос емес. Білмеймін, екеуінің ортасына барып отыруың керек саған, білмеймін. Әйтеуір отыру керек саған. Майра ханым. Мен таңғалғаным, анау тереңнен келген кездегі жүрісі. Мен бүйтіп қарап отырым. Образға кіріп келедір, ә? Образдан мынау қай кім екен, өзіндік бір жүріспенен, мінезбен келді да. Мен соған ризамын, рахмет айтамын, сен жұлдызсың, орындық саған әбден лайық. Рахмет, Майра ханым. Әлем. Мә, Аян. Мен жаман қорқып едім. Дайындықтан қарағанда қазір жақсы болды. Рахмет. Маған ең бірінші сендегі ұнайтын қасиет ол, сен ештеңеден қорқпай эксперименттер жасай бересің сахнада. Кім мысалы бұған дейін сахнада бүйтіп жүріп шықты, мысалы мен үйтіп шыққым келеді деп. Жалпы Қазақстанда осында болды ма ондай біреу? Мен болған шығарым. 2013-те. Жерге тұлғалықты көрсетеді, ол мені қатты қуантады сен сондай болғаның. Қазір сен жаман ойландырып тұрсың кәдімгідей. Қандай да шешім болмасын, сенің бір мақсатың болған бұл жобаға келгендегі. Үлкеннің өзі тұрғанда көп сөйлемей ақ қояйын. Сәкен ағаның жақсы жаңалығы бар. Сөз сізге, Сәкен аға. Енді өзің армандап жүрген, Темірбек Қаралы Жүргенов атындағы қасиетті қара шаңырақ бар, Қазақ ұлттық өнер академиясы басшылығына хабарласып, қандай емтихандардан мүмкіндігің болмады, қаншалықты ақша төлей алмай қалдың. Сол ақшаларды өзім мойныма алып, төлеп, келесі жылы сені қайтадан оқуға, қабылдауға мен мүмкіндік алдым. Алла нәсіпсі келесі жылдан бастап өнер академиясына сені қайтадан қабылдауға. Рахмет, Сәкен аға, рахмет. Бәрекелді, біз Аян жүректен құттықтаймыз. Шынмен қуаныштым. Арман, орындалды ма? Орындалды. Рахмет, рахмет, Сәкен аға. Алға, Аянтай, алға. Иә, Қазақстан дауысы дәл осындай қуанышты жаңалықтарға, тосын сыйларға толы. Қуаныштысың ба? Руат, әнің үшін. Қатты қуанып тұрмын. Мә, шешім қабылдау керек. Өте қиын. Сен жобаны жалғастырасың. Рахмет. Ал кім кетеді? Әлем. Бірақ ар жақта орындықта отқан екеуінің біреуі кетеді. Екеуіңді мен қатты сыйлаймын. Бірақ та маған ренжімейсіңдер деген ойдамын. Аянға өз орындығым босататын орындаушы. Інжуна. Маған қиын болайын тұр енді. Олай болса, Аян, біз сені құттықтаймыз және орындыққа жайғасуыңды сұраймыз. Құлай, сіз отыр. Мен кеттім.